Сәлеметсіздер, біз каналға қош келдіңдер. Сіздермен бірге мен Диана. Достар, бүгін бізге қонақ келді. Аяқ астынан қонақ келді. Еще біз білмейміз. И вот, мама енді палау жинап жатыр. Мама екеуі бағана істеген ғой. Конфет ма сондай нан қарашы. Тастаған. Мынандай адамдар ғой, мынандай адам осындай болады. Вот. Короче, қонақтар келді, апалар келді. Бізде күн ашық. Бүгін 1 ақпан еще. Күшті. Күшті осылай мен қолым бар. Ыстап жудым. Ойла, ұмытып кеттім. Мына жерде жүремін десең, күшті. Маған неғып тұр енді. Тупой адамдар тұрамыз. Осылай. И вот. Мама орамал тақты. Бізде палау әрине. Ал. Достар, короче, мен осы бөлмеге келіп отырдым. Достар, еще біз білмегенбіз қонақ келгенін. Короче, бізге вообще аяқ асты келіп қалды. Біз вообще шокпыз ғой ше. Короче, негізі бізге звондаған ғой. И біз, короче, аламағанбыз. И папа ұйықтап жатқан еді ол кезде, папаға звондағанда. И сөйтіп терезе қарсы уже аналар келе, ана апалар мен аталар келеді екен да. Сөйтіп шорпыл болып, короче, бәріміз дайындалып, сөйтіп күтіп алдық. Сөйтіп келдім. Мен отырмын. Мына жерде ішім пысып отыр. Еще бізде бүгін 1 ақпан. Короче, сіздер білетін шығарсыздар, ақпанда менің туған күнім екенін. Сондықтан сіздерге ақпанда, ой, короче, менің туған күнімді сіздерге влог қылып түсіретін боламын. Короче, күшті-күшті нәрсе түсіретін боламын менің туған күнімде. Вот. Яна. Достар, менің ішім пысып, сіздерге осы блокнотты көрсетейін деп тұрмын. Менің жеке өзімнің блокнотым. Бұл блокнотты маған Назия әпше сыйлаған. Вот, мен ішімді қысып сызып тастағанмын да. Мен сызған қараңыздар. Мен өзім түсінбеймін ше. Жаза салғам. Вот, мындай. Мынаның бәрін помадамен істегенмін. Помадамен көрсетті. Короче, кейбіріне сызбаған. Короче, кейбіріне сызбаған, сызған. Сәлем, қалайсыздар? Жақсысыздар ма? Осылай. Бұл достар, бұл бізде тамақ, мынау, короче, панкейктің рецепті. Короче, итальянский пирог, короче, жаңа бұрында тамақ істейтін, сондықтан соның бәрін істеп қойған. Короче, андай пирог, мысалы, сондай тәтті нәрсе істейді да, соған жазып қойған осы жерге. Вот. Короче, мынаны оқымай қойыңыздар, бұл менің арманым. Келесі бетке ауысып кете салайық, достар. Бірақ көріп қойсаңыз. Короче, мынаны мен сызғам. Баяғыда деген әнді мен осы жерге жазғам. Прям күшті болып шыққан осы, маған осы бет күшті ұнады. Вот. И, короче, мынандай бір беті бар, мен оған сурет салғам. Короче, мына жерде сурет салғам, бірақ аяқталмаған. Міне осы жерге мен не сурет салғам. Балмұздақ, мына кекс и мынау блокнот. Мына блокнот қой негізі. Мына блокнот мына жерге салайын дегенмін, дұрыс шықпаған. Сосын күн мен бұл мынау білмеймін, короче, салғам. Мына көрдім қалам, айфон. Короче, мынау айфон емес, айпадқа ұқсайды ше. Дәу. И фрей и кока-кола деп сызғам. Вот, бұл менің блокнотым. Короче, негізі көбінесіне жазбағам. Ну, норм, достар. Достар, осы немен істеген ғой, осы помадамен істеген. Міне басын қарасаңыз, нені әдемі тұрған, басына да біткен. Бекер помада. Ну, бірақ норм шыққан, күшті шыққан да. Короче, енді мен косметика. Вот. Бұл сіздерге обзор етейін ба? Или көрсетпей қояйын ба? Достар, айтыңыздар. Ама көрсете салайын. Қазір көрсетемін. Достар, короче, бұл косметикаға обзор. Короче, достар, обзор. Но бірінші бізде тарақ осындай. Мен бұны Мими шоптан алғам, өзімнің любимый немнен, дүкенімнен бір кеттім. Бізде екінші осындай духи. Иісі күшті, прям маған қатты ұнайды осы духи. Вот. Иісі күшті прям. Енді, короче, тоналка и білмеймін қандай болып кеткен. Короче, бітіріп бітіп қалған. Мынандай тинт арбузный. Мынандай помада. Маған көрсеткендей. И сосын мынандай бальзам. Күшті да. И сосын мынандай бізде, короче, не ғой? Спонжик, да, мынайдың спонжигі. И бұның ішінде, конечно, жоқ. Жоқ ішінде, ол қақта екенін білмеймін. В общем, маманың комнатасында. И вот менде осындай сырға бар. Мен комнатада ол сырғаны тақпай жүрмін ше. Сосын бізде осындай бізде кірпік істейтін атын еді. Короче, мынаның атын білмеймін. Ұмытып қалдым. Короче, просто айта алмаймын сіздерге айтсам. Білмеймін, айта алмаймын. Короче, осындай бізде кисточка. И мынау тень. Вот. И сосын қара резинка. И сосын осындай гүл-гүл крабик. Гүл крабик, да? Атын қалдым ше, достар. Вот. Бұл менің косметикам. Сіздерге ұнады ма? Комментарий жазып кетіңіздер. Короче, достар, мен комнатадан шығайын деп жатырмын. Короче, отыр тамақ ішіп жатыр. Мына жерде мама бауырсақ пісіріп жатыр. Күшті бауырсақ. И моя мама деп қойсын. Вот мына бауырсақ. Көрейін. Ма жіберейін ба? Күшті. Бірақ ыстық екен. Күшті. Короче, таңғы жеп отыр екен. Вот. Достар, ана кісілер біраз отыратын сияқты, и мен жатырмын. Шаршап кеттім бар ғой. Короче, достар, шашымды істеп алғам. Айбай, қолым еске кіріп алдым. Короче, түрім өйстіп. Бізде далада күн ыстық болса да, күн суық. Даладан келе. Короче, үйдегілер әлі қонақта кетпеді. Короче, міне үйге билеп тұр. Білсе? Шынылар. Короче, достар. Короче, достар, біз қонақта кеткен адам сөйтіп алды. Короче, білмеймін. Қазір кетеді ау деймін. Қайтамыз деп айтып жатыр. Короче, кетіп бара жатыр. Қайтты. Бізде күн жап-жарық болып тұр. Кім сағат болып, сағат болады. Сөйлесіп тұр. Айнамыз кіріп тұр. Бізде бүгін кешке палау. Палау істеп жатыр. Істеп жатқан еді, просто ана бұлар бара қайтамыз, қайтайық деп кетіп жатыр. Тамақ. Жұмыс істеп жатыр. И вот қазір ана жерде біз жинаймыз. Балаларға берейін ба? Мама кетті. Қазірге короче, апалар әкелді. Короче, мынаның ішінде обзор. Короче, осындай бізде чай екен, Ташкент чай екен. Осындай лимон қосылған, білетін шығарсыздар Ташкент чайын. И ішінде 4 рюмка. 4 рюмка бар ма? Күштісін. Сосын осындай не бар? Печенье ма сондай? Біз влогымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Бізге лайк басып, комментарий жазып, көріп тұрыңыздар. Давайте, достар.